Қызылорда өңіріндегі діни ахуал біздің жалпына орталық 90 сайын діндарлармен және облыстың тұрғындары арасында әлеуметтік сауалнама жүргізіп, сол сауалнаманың қорытындысында жалпы 95%-ден аса өңірдегі діни ахуал тұрақты деп жауап берген. Ол әсіресе мешіт жамағаттарының арасында және әр аудан қала тұрғындарының арасында жүргізілген сауалнама осындай нәтиже көрсетіп отыр. Деструктивті ағымды ұстанушыл азаматтардың алдын алу бағытында жалпы оңалту профилактикалық жұмыстардың нәтижесінде осы 6 айдың қорытындысымен 31 азамат өзіміздің дәстүрлі дінге қайтты және де 11 азамат Қазақстан құндылықтарына бейімделді. Саналы түрде қайтып жатыр көп азаматтар, өйткені біздің мамандардың, имамдармен бірлесіп, жалпы барлық мемлекеттік құрылымдардың бірлесіп жұмысының нәтижесі деп айтуға болады. Күмәнді деген сайттар мен әлеуметтік парақшаларды Дін істер комитетінің сараптамасына жіберіп отырмыз. 77 сондай парақша мен сайтты жіберген болатынбыз. Оның қазіргі таңда 32-сі сараптама жатыр, яғни 28-і оның ішінде теріс қорытынды беріп, оны жабуға ұсыныс беріп жатыр. Жастармен кездесу барысында арасында діндарлар болады, оларға зайырлықтың құндылығын түсіндіріп жатырмыз. Кездесулерде толерантты болу, құрметпен қарау, өзге дін өкілі болсын, дін ұстамайтын азамат болсын, соларға құрметпен қарау жағын көбірек басымдырақ беріп отырмыз. Өйткені қандай да бір дамыған мемлекет болсын, дамыған қоғам болсын, сол мемлекеттің тұрғындары, азаматтары бір біріне деген құрметпен қарау керек, қандай дін ұстанса да. Сол кезде біз жалпы ішкі өзіміздің тұрақтылығымыз және дамуымыздың басты кепілі болады.